Қайырлы күн, бүгінгі шарамызға қатысушы оқырмандар, қадірлі әріптестер. Бүгін сәрсенбінің сәтінде Семей қаласындағы Абай атындағы кітапхана әдеттегідей Алаш онлайн жобасының кезекті санын бастайды. Бүгінгі біздің шарамыз халқымыздың тәуелсіздігі жолында аянбай еңбек еткен белгілі белді Алаш қайраткері, ақын, публицист, аудармашы, қазақ әліпбиінің қазақ жазуының реформаторы болған, қазақ тіл білімінің, қазақ әдебиеті ғылымының негізін қалаушы, қоғам және мемлекет қайраткері Ахмет Байтұрсыновтың өміріне, шығармашылығына, тағдырына, оның шығармашылығының зерттелуі мен зерделенуіне арналады. Міне осы тақырыпта бүгін бізге лекция оқитын Алматы қаласындағы Ахмет Байтұрсыновтың музейінің директоры, Алматы қаласындағы Әл-Фараби атындағы Қазақстан ұлттық университетінің доценті Имахамбет Райхан Сақыбекқызы ханым. Біз шарамызды Ахмет Байтұрсынұлының музей үйімен танысудан бастаймыз. Сондықтан да бүгін енді бір тамаша танымды ақпарат аламыз деген оймен шарамызды бастаймын. Құрметті музей қызметкерлері, сөз кезегін өздеріңізге ұсынамыз. Бастай берулеріңізге болады, Райхан Сақыбекқызы келгенше. Мархабат сіздерге. Қайырлы күн. Қазір біздеріңізге Ахмет Байтұрсынұлы мұражай үйін шағын онлайн таныстырылымынан бастайық. Райхан апайымыз өздеріңізге қосылады аздаған минуттардан кейін. Мінекей өздеріңіз көріп тұрған бұл Алматыдағы Ахмет Байтұрсынұлы мұражай үйінің алғашқы бөлмесі. 1993 жылы осы Ахмет атамыздың ең соңғы ғұмырының 3 жылын өткізген үйі мұражай үй есебінде құрылған. Негізі 4 бөлмеден тұрады, 3 жәдігерлер залы және 1 жұмыс бөлмесі бар. Алғашқы көріп тұрған бұл бөлме ұлттық рухтың қайта оралуы деп аталатын залымыз. Атауы айтып тұрғандай, бұл залда Ахмет атамыздың саналы ғұмырында атқарған қызметтері, сонымен қатар ақтау туралы анықтамалықтар, ата тек шежіресі және ақталғаннан кейін қайта шыққан кітаптары айна сөрелерге ұрпақтарының фотосуреттерімен де орналастырылған. Екінші және үшінші залға барар тұста арнайы келушілерге таныстырылымға Ахмет Байтұрсынұлының өзі жасаған төте жазу әліпби үлгісі арнайы осылай қойылған. Келесі екінші залымыз мінекей қазақ санасының шамшырағы деп аталатын зал. Бұл залда бала Ахметтен дана Ахметке дейін ғұмыры қамтылған. Музейден Ахмет Байтұрсынұлы отбасымен қолданған заттардан біз әйелі Бадрисафаның ас үйлік ыдыстары, сонымен қатар өздері отбасымен қолданған мүліктерден шай ішкен талай самаурын, шара, мінекей сандық, Бадрисафаның қол чемоданын осы мұражайдан көре аласыздар. Дәл осы екінші залда ол кісінің өз қолтаңбасымен толтырған хаттары және де еңбектерінің арнайы эскиздері жасалып қойылған. Мінекей қазір толық бейнесін сіздерге көрсетіп өтейін. Келесі үшінші залымыз бізде саяси қуғын сүргін залы деп аталады. Бұл залда Ахмет атамыздың өзі кезінде айтқандай жұрт үшін, ұлт үшін күрескен адамның күні көргені абақтымен түрме дегенде, бұл залда ол кісінің түрмедегі мынау айдауда болған күндермен көрінісі ретінде арнайы мінекей бұрыш, экспозициялық бұрыш ретінде осылай арнайы құрылып ұйымдастырылған. Тағы да осы залда ол кісінің түрмеде жазықсыз отыруына себепкер болған хаттары мен ең соңғы түскен фотосуреттері және құжаттар арнайы қойып орналастырылған. Мінекей үшінші залдың толық көрінісі осындай. Дәл осы үшінші зал мен бірінші залдың қабысқан тұсында арнайы Ахметтану бұрышы деген жасалған осындай шағын ғана бұрыш бар. Бұл жерде Ахмет Байтұрсынұлының айтып кеткен айшықты сөздері тізбеленіп осылай тақтайшаларға орналастырып жазылған. Дәл осы сіздер көріп жатқан үйде Ахмет атамыз 1934 пен 37 жылдар аралығында тұрған. Саламатсыздар ма, құрметті семейліктер, мен де қосылдым. Саламатсыз ба, Райхан Сақыбекқызы.
Қош келдіңіз бүгінгі шарамызға, сізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Сізбен жаңа музей қызметкерлері, қызметкерісі жақсы таныстырып өтті. Аз да болса жақсы біз ақпарат алып қалдық. Енді бүгінгі шарамыз сізбен бірге танымды, тағылымды, сізден көп ақпарат аламыз деген ой мен сізге сәттілік тілей отырып осы шарамызды бастайық. Шараға келгеніңізге көп-көп рахмет қатысқаныңыз үшін. Райхан ханым, мен сізге ескертіп өтемін, тағы да біздің Zoom бағдарламасында шарамыз 40 минуттан кейін үзіліп қалуы мүмкін. Егер сізді сіздің берер ақпаратыңыз осы минуттан асып бара жатса, онда тағы да бірге қосылатын боламыз. Сізбен бірге бүгін кездесіп отырған біздің Шығыс Қазақстан облысындағы қалалы облыстық аудандық кітапханалардың кітапханашы мамандары екенін ескертемін. Ісіңізге сәттілік, сөз кезегін сізге береміз. Құрметті семейліктер, жаңа ғана кеш қосылғаным үшін ғапу өтінемін. Сіздердің көпшілігіңізді мен көрмей отырмын, кейбіреулеріңізді көріп отырмын. Мына жерде Гүлмира ханымды көріп отырмын. Осы жағдаяттар болып қалды, өздеріңізге хабардарсыздар. Ахмет Байтұрсынұлы мұражай үйін мемлекеттік жасау үшін әрекет етеміз қашаннан бері біраз болды ғой енді. Сол жағдайда жаңағы акиматтың адамдары келіп бір келіссөздер жүргізіп отыр едік. Сол себепті аздап кеш қосылып отырмын. Дегенмен де Ахметтей тұлғаның шығармашылығына өзімнің саналы ғұмырымды арнап жүргеніме 30 жылға таяпты. Сол 30 жылда ұққаным бәрібір мына тарихи тұлға мен мемлекеттік тұлғалар, қоғамдық қайраткерлер мемлекеттің қарамағында болып, және мемлекеттік статуста тұрмаса, жеке қолға кеткені өте өрескел қате екеніне көзім жетті. Бірақ Ахмет Байтұрсынұлының осы Алматы қаласында жәдігер болып табылатын осы үйдің жекеменшік қолда болғанына қарамастан, қазақ жұртының, түркі жұртының Ахметке деген махаббаты тоқтап қалған жоқ. Керісінше, үдей түспесе, сол кісінің неге осылай жекеде қалады деп өзекті сауалдар көтермесе, Ахметті ұмытпаса да қалдырған адам жоқ. Жалпы Ахмет Байтұрсынұлының шығармашылық ғұмырбаянынан бөлек Ахметтің тілдік мұрасы, әдебиеттану мұрасы, мынау заң саласында жер суға қатысты жазған дүниелерінің бәрі тақырыптық топтау бойынша қайта-қайта жарық көруде. 2000 дана мен ең үлкені қазір мемлекеттік бағдарламаның 2000 дана ғой, оның барлығы өздеріңіздің кітапхана қорларыңызда бар. Енді сіздер не естігілеріңіз келеді? Естігілеріңіз келетін ең өзекті мәселе деп ойлаймын енді өз басым. Жәдігер болып табылатын көзіңде болған осы музейді мемлекеттік жасасақ, өздеріңіздің сол Семейде 1000 квадрат айтады ғой, шаршы метрден үлкен Семейде Абайдың музейі жұмыс істеп отыр ғой. Енді Абайдың рухани шәкірті ретінде Ахметтің де осы сіздердің өздеріңіздің жерлестеріңіз Ырымғали Нұрғалидің бір айтатын жақсы сөзі бар еді. Академик Ырымғали Нұрғали айтқан екен: Ахмет Байтұрсынұлы бастаған алтын ғасыр әдебиетіне жататын осы аралықтағы мұралар өз деңгейінде насихатталмай келеді. Әсіресе мектеп балаларына, мектеп оқушыларына, жалпы көпшілік қауымға. Осы алтын ғасырды ұмытуға алтын ғасыр атанған алаш мұрасын мен рухтанбай, біздің қазақыланымыз руханиятқа жетпейді деген сөз айтқан артында қалдырған. Сол шын мәнінде рас екен. 52 жыл деген аз уақыт емес пе? Жарты ғасыр. Сол жарты ғасырда алаш мұрасын ұмыттыруға тырысты кеңес идеологиясы. Бірақ бәрібір түп қазығын, тамырын ана жеті атамызды қалай түгендесек, қазақ тілін қалыптасуы мен қазақ мәдениетінің қалыптасуы, тіпті осы мемлекеттілігіміздің, жер мен биліктің қалыптасуының да басында алаш арыстары тұрғанын жақсы білесіздер. Соның бірегейі де көзі тірісінде ұлт көсемі атанған, ұлт ұстазы, халық ақыны атанған осы Ахмет Байтұрсынұлы. Ахмет Байтұрсынұлының мінекей насихаттаудан, кітап шығарудан кенде қалып жатқан жоқ, тек оқитын ұрпақ болса болды. Осы оқитын ұрпаққа дер кезінде қолына жетіп, мектептің, әсіресе бастауыш мектептің баланың танымын осы алаш рухымен оқыту керек. Осы бағытта жұмыс істеу керек. Рахмет ана Зәуреш Есназарова, апайдың атын ұмытып отырмын. Ой, Нұрша
апай, Нұрша апайымыз осы эксперименттік дейді ғой, сараптама ретінде Алаштың мұрасымен оқытуға үлкен бағдарламаны мына сенаттың тарапынан қолдау алып, келешекте қосу үшін жұмыс жасап жатыр. Негізі біз Алаш мұрасын өз деңгейінде әлі де оқыталған жоқ. Біз былай айтқанда ғылыми үдерісте бар, ал оқу процесіне әлі толық түскен жоқ. Оқу процесімен қарапайым бұқара құлақтанатын болса, біз Алаш мұрасын ешқашан қазақ деген ұлты тұрғанда өлтірмейтініміз анық. Сол өлтірмейдің бір дәлелі, өзіңіз сұрақ қойыңызға болады, мен тірі куәмін, Ахметтің асырап алған қызы Шолпан апайдың аманатына адал болып, бір сомсыз, бір ақшасыз, бір қаржысыз осы Алматы қаласының қақ ортасында тұрған Ахмет Байтұрсынұлы мұражай үйін. Әлгінде біздің Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің студенті, 4-ші курс биыл бітіріп атқан түлегі, өзімнің дипломник жетекшілік жасадым осы Ахмет Байтұрсынұлының әдебиет қышын бастауыш мектепте оқытудың әдіс тәсілдері деген тақырыпта диплом қорғаған қызым, ол да қоғамдық негізде белсенді ретінде осы мұражайдың келушілеріне үнемі есік ашып отыруға барынша тырысып отырмыз. Егер осы Әл-Фарабидің филология саласындағы студенттері маған көмекке келмесе, мен жалғыз адамның үні шықпайды, жаяудың шаңы шықпайды деп, мен осы жерді үнемі жаңағы 6 сағат ашып отыратын аптаның 6 күнінде мүмкіндігім болмас еді, өйткені қаз өте сабағым бар деген сияқты. Мінекей осындай рухты жандардың арқасында Ахметтің Алматыдағы үйі мемлекет тарапынан қаржыландырмаса да, жекешелеп алған туыстары тарапынан қаржыландырмаса да, осы 30 жылға жоқ жұмыс істеп келе жатты, оның өзі нағыз дәлел. А мен сияқты адамдар көп, Құдайға шүкір. Егер мен сияқты адамдар аз болатын болса, мына мұражайдың орнында қазір білмеймін 25 қабатты ма бір отель тұруы мүмкін еді. Соны сақтап отыруымыздың өзі Алаштың рухына деген адалдығымыз, және ана аманатқа қиянат жүрмейді ғой, апайдың, Шолпан апайдың Ахметтің асырауында болған қызы ретінде, Ахмет қызы ретіндегі құжаты үшін 2 рет сотталып, 1 рет жер аударылған апайдың аманатына деген адалдығым осы. Осындай адалдықты біздің тіл саласында әдебиетті сүйетін кісілер, тарихты сүйетін кісілер оған жай ғана қарамай, шамаларымен келгенше келіп қолдап, қорғау көрсетіп жатады. Музейдің айналасы жарқырап гүлге толы, раушан гүлдеріне. Анау шыршалар деген қаланың газына қарамастан атойлап өсіп кетті. Оның бәрі осындай жанашыр адамдардың, қоғамды да белсенді кісілердің арқасында болып жатыр. Ешқашан еш жерде жазылмаған Абайдың ұрпағы Абайды көтерсін, Жамбылдың ұрпағы Жамбылды көтерсін деген заң жоқ. Өйткені ол кісілер ұлт мүддесіне, қазақтың болмысы мен болашағына жұмыс жасағандықтан бүкіл қазақ баласы ол кісілердің ұрпағымыз. Қаншама адамға жаңағы Әл-Фараби де азық болып отыр. Қаншама адамға Абайдың мұражайы да азық болып отыр. Сол сияқты Ахметтің Алматы қаласындағы мәдени ордамыздағы мұражай үйде талай жасқа азық болу керек. Рухани азық және кәдімгі физикалық материалдық тұрғыдан да азық болу керек. Егер біз штатымыз болып жұмысты бұдан да жандандыратын болсақ, бізді қазір әлем таныған болар деп ойлаймын. Рахмет, Райхан Сақыбекқызы. Биыл мына үкіметтің алдына бір мәселе көтеріліп еді ғой. Осы Алматы қаласындағы Ахметтің музейі мемлекеттік қолдауға алынсын деген. Сол мәселе не болып жатыр? Жаңа ғана сіздердің кешігіп қосылуыма да себеп болып отырған сол Алматы қаласының қазіргі әкімі Сағынтаев Бақытжан Нәдірұлы кеше қала арасында ашып берген сұхбатында осы сауалға жауап берді. Қол қойылды, шешім қабылданды. Қазақстан Республикасының президенті өкіміне орай Ахмет Байтұрсынұлының Алматы қаласындағы мұражай үйін қаланың балансына сатып алу бойынша шешім қабылданды деп қуантты. Соның жұмыстарымен бүгін келді, енді процеске кірсе осы 150 жылдықты күрделі жөндеуден өтіп, жаңа қазақы тонмен емес, қазақы ұлттық мемлекеттік статуспен қаруланған
мұражай алдарыңызға шығады деп ойлаймын. О, жақсы, сіздерден сүйінші жаңалық бар екен, біз өте қуаныштымыз. Осы жаңалықтың соңы не болады деген деп ойлап жүредік. Мемлекеттің қарауында болса, әрине музей басқа да дамитынына біз сенімдіміз. Дегенмен, Райхан апай, осы уақытқа дейін жаңғыз өзіңіз ал келдіңіз, естіп жатамыз, жазылып та жатыр. Сондықтан сізге рахмет, руханиятты көтеріп сіз алдында жүресіз. Сондықтан сізге денсаулық, жақсылық тілеймін, шығармашылық табыс тілейміз. Райхан Сақыбекқызы, енді сіз музейді, осы Алматы қаласына барғанда кітапханашылардың екінің бірі сонда барып музейге бара алатын мүмкіндігі болмайды. Мен өзімде бірінші рет жаңа көріп отырмын. Мен барғанда сізге ғана жолығып, музейіңізге бара алмай кетіп едім бір сапарымда. Сондықтан осы музейдің тарихы, экспонат, жәдігерлер, құжаттар қалай жиналды, осы турасында сіз төңірегінде әңгіме өрбітсеңіз. Музей үйдің қалыптасу тарихы туралы мынадай кітап жаздық. Алла қаласа қолдарыңызға тиеді деп ойлаймын. Мына рухани жаңғыру қала біздің үлкен қолдау жасады. Осы кітапты жаздық. Осының ішінде Ахмет Байтұрсынұлының мұражайы 1992 жылдан бастап мына ғимараттың мемлекеттік жергілікті маңызы бар ескерткіштер тізіміне енгендігі туралы бастадық, және осы мұражайдың басында өткен ахуалдың бәрін тізбелеп шықтық. Мұражайдың қорында әрине 5 рет түрмеге түсіп, 2 рет жер аударылған кісінің артында үлкен экспонаттай болатындай зат қалған жоқ. Есесіне ғылым мен білім қалды ғой. Ахметтің өміріне жалпы алаш арыстарының қалық жауы ретінде атылған бір арыстарымыздың өміріне қатысты қандай құжат болса да бізге үлкен құнды жәдігер болып табылады. Ал ол құжаттардың барлығы бізді мемлекеттік мұрағаттың архивтеп жатырмыз ғой қазір қайтадан. Сирек қорында сақтаулы тұр. А оған арнайы маман кіреді, арнайы хатпен кіреді. Сондықтан оны қол жетімді жалпыға деп айта алмаймыз. Міне осы құжаттардың бәрінің дубликаты дейміз ғой, тел құжаты. Осы Ахмет Байтұрсынұлы мұражай үйінің экспонаттар залында орын алған. Өйткені мектептің Ахметке Мұхтар әуезов кезінде айтқан екен қазақ газетін шығарғанда. Қазақ газетіне қызыққан қазақтың рухани шөлдеп жүрген елдің көңілінен шыққан осы газетті үмпарақты еңбектеген баладан еңкейген шалға дейін тұра қалып оқиды деп. Сол сияқты Ахмет Байтұрсынұлының және оның айналасындағы алаш зиялыларының өміріне қатысты құжатты бәрі қазір бізде қол жетімді, сондықтан бізге келген кісілердің бәрі соған қарап, соның жанында маңайында суретке түскісі келіп, сондай өздерінің естелік ретінде сондай тірліктер атқарып жатады. Жалғыз адам мемлекетке тұтқа болып шықпайды. Сол себепті біз Ахметті айналасымен таныту үшін мінекей бес арыс дегенде анықтамалық шығардық. Залды бағана байқадыңыздар, мына аудиториямыздың өзінде аңдап қалғанда барлығын түгел қамтуға тырысамыз. Өйткені Ахмет, қашан да Ахметтің тағдыры өзімен үндес болған рухани үзеңгілес болған кісілермен бірге жарқырай түседі, толыға түседі, және ел жадында айтады ғой, аузымыз бірге болмай, Ахмет айтатын аққу шортан қамшаян болмас үшін осындай бірліккен тірліктің арқасында кешегі қырғыз атанған қазақтың қазақ болуына осы кісілер жұмыс жасады деп. Ахметтің айтатын мына әдемі сөзі бар. Ел бүгіншіл, менің ертең үшін дейді. Міне осындай да журнал шығардық 140 жылдығында. Өзіміз ана көпшілікке жиын сауын салғандай ақша жинап жіберіп, үкіметтен ақша күтпейміз. Арасында үкімет ана жаңаға айтады ғой, қоғамдық қор ретінде сіз сол кісінің иелігіне жатқандықтан сіздердің қажеттеріңізді қоғамдық қор өтеу керек дейді. Өкінішке орай қоғамдық қорда ондай әлеует жоқ. Сондықтан ең мықты негізі халық деген, билік деген рас екен. Халық көтеріліп кетсе көп затты көтеріп жібереді. Оған біздің мына әлеуметтік желіге рахмет. Сосын бақ өкілдері кеше ғана 28 күні ол кісілердің кәсіби мейрамы болды ғой. Осы бақ өкілдеріне рахмет айтар едім. Бақ өкілдерінің газет бетінде дер кезінде мәселе көтерсе, дереу мұражайға көмектесетін асаршылар. Елде асар деген болатын еді ғой, бір үй салынамай жатса жабылып кеп барлығы сала қоятын. Сол сияқты жабылып кеп бірден кестейді да Ахметтің дүниесін бүтіндеп отырған жайымыз бар. Ал жаңа қоғамдық қор дедіңіз, Ахмет атамыздың атына қоғамдық қор неге құрылмайды?
қоғамдық қор құрылған. Өкінішке орай қоғамдық қордың мүддесімен мақсаты Ахметтің мақсат мүддесімен қабыспай тұр. Ол кісілер жекеменшік болғысы келеді, мына жерді бизнеске айналдырғысы келеді. Тустары. Негізі ол дұрыс емес. Мен сол қордың бір мүшесімін, құрылтайшымын. Ол қордың ұстанымының дұрыс болмағанын дәлелдеп шықтым. Өйткені Шолпан апаның арманы да, аманаты да музейді мемлекеттік жасау. Ол өз-өзінен сұранып тұрған жоқ па? Өйткені Ахмет Байтұрсынұлы мемлекеттік және қоғамдық қайраткер. Ұлт үшін ол кісі не істемеді? Басын бәйгеге тігіп жүріп құрбан болды ең соңында. Демек, ол кісінің алдындағы Абайдың, Ыбырайдың үйлері мемлекеттік болады да, ортадағы Ахмет мемлекеттік емес, жеке қолда қалып қалады. Мұхтардың, Қонаевтың, Ғабиттің, Сәбиттің үйінің барлығы мемлекеттен қаржыландырады. Сонда алаштың жазығы не? Не Әлиханның үйі, не Ахметтің үйі, не Қалелдің үйі, не Жаханшаның үйі олай қаржыландырмайды. Соған қарағанда біздің үкімет де әлі махабаты алашқа деген толық оянбаған деп айтар едім. Жақсы, рахмет. Оянса баяғыда жұлып алып, бұны да мемлекеттік жасар еді ғой. Әрине. Райхан ханым, жаңа музей қорындағы жәдігерлер, осы жәдігерлерді толықтыруға Ахмет атамыздың туыстарына қандай көмектер болды? Жәдігерлер жалпы қайдан алынды? Жаңағы КНБ-дан документтер, құжаттар сол жақтан алынды ма? Ұлттық қауіпсіздік комитетінен алынды. Мемлекеттік мұрағаттан алынды. Біздің мына Абай бойыменен Абылай ханның қиылысында тұрған мемлекеттік архив бар. Содан алынды. Президенттік архивтен алынды. Және Орынбордың архивінен әкелдік. А негізгі суреттің бәрі біздің орталық музей бар емес па? Республикалық деңгейдегі қазіргі Назарбаев бұрынғы Фурманның бойындағы. Міне сол кісілердің сирек қорынан алып отыр. Сосын ұлттық кітапханада Ахмет Байтұрсынұлының бүкіл кітабының негізгі түпнұсқасы сақталған. Мінеки осы кісілердің халық жауы деп қараса да еңбегін негізі атын айтқызбай, еңбегін ғылымға да ілімге де алып келіп қолданғанын дәлелдеп отыр ғалымдар. Одан артық не керек? Қазірдің өзінде мына әліпбиге көшу бойынша айтқанда Ахметтің емлесімен көшеміз деп отыр. Соған қарағанда қазақтың руханиятына қазақ әліпбиі, ана Сәбит Мұқановтың өзі арасында жау болғанмен кезінде төңкеріске дейін былай деп айтқан екен. Ахмет салған мектеп, Ахмет салған мына қазақ газеті қазақты рухынан оятты. Адасып жүрген ұлтымызға Ахмет ұлттық жазу салып берді деп айтқан екен. Бірақ төңкерістен кейін ол кісі өзгеріп шыға келеді. Енді оны мен Сәкеннің сөзімен түйіндегім келеді ол ойды. Кімнің тарысы піссе, соның тауығы болатын зиялылар да бізде өкінішке орай жеткілікті болды. Әйтпесе Ғаббас Тоғжанов та, Сәбит Мұқанов та, қай-қайсы да осы Ахметтің алдын көрген, былай айтқанда үзеңгілес рухани шәкірттері ғой. Бүгін Ахметтің бағы жанып, жол ашылып тұрғанда оның сөзін сөйлеп, үкімет Ахметке мемлекетті өз алдына дербес ел болайық дегенде, Ахметті жау қып көрсеткенде оған жау боп шыға келген шәкірттердің де санасы уланған деп ойлаймын. Әрине оған біз бен сіз таразы емес, сіз тарих деген өлшем бар, бәрін өзі орнына қояды. Тарих өзі өлшейді, уақыт өзі емдейді екен. Мен қазір жау іздегім келмейді. Осы біздің кейбір зиялылардың жіберген қателігінен сабақ алып, біз қателеспесек екен деген ой ғана бізде. Осы мүддеде бәріміз ұйысып жұмыс жасайық десек. Өйткені пендеміз ғой, мен де қателесуім мүмкін. Менің қатемді Гүлмира сырттан тез көре қояды. Райхан апай, мына жеріңіз дөңестеу ғой, сіз мына жағынан келсеңіз, сіздікі әділетті болар еді десе, мен бір арсыз болмасам, арладан сөзге тоқтай. Қазақ сөз баққан жұрт малмен қатар. Райхан Сақыбекқызы, енді мына кімнің Ахмет Байтұрсыновтың отбасы жағдайына келсек, әйелі Бадрисафа, сол Бадрисафа анамыздың зираты табылды ма, табамыз деп комиссия құрып жатты. Ана жылдары газет беттерінде жарық көрді. Осының соңы не болды? Осы тақырыпқа тоқтасаңыз. Қостанай өңіріндегілер, Райхан Сақыбекқызы, кешіріңіз, бізде 2 минут уақытымыз бар екен, уақыт тез. Сосын жалғастырайық. Жалғастырайық. Қазір жауап бере беріңіз, өшіп қалғаннан кейін құрметті қатысушылар түгеліміз осы эфирге қайтадан кірейік.
Ахмет Байтұрсынұлының жұбайының іздеушілері, керемет іздеушілері болып отырған, мынау Бектұрғанова Рима деген апайымыз депутат болып тұрған кезде Қостанай өңірінде, сол кісі бір үлкен энциклопедия, экспедиция жасады. Соның экспедицияның ішінде Егемен Қазақстан газетінің сол Қостанайлық меншікті тілшісі Жәрімбетова Назира деген өзімізбен әріптес кісі қосылды, және Ахмет Байтұрсынұлға жамағайын туыс болып келетін Ақтай Ибрахим деген ағайлар қосылды. Сөйтіп Бадрисифа анамыздың басын тапты, оған белгі ескерткіш қойды. Ол қазір сол Қостанай өңіріне Қасқат ауылында белгі бар. Тағзым етушілер, мына енді отбасы болғандар басына гүл қойып, сондай бір жақсы рәсімге дағдыға айналды. Оның айналғанына қазір 8-ші жылдың жүзі болып келе жатыр. Жақсы, жалпы бұл кісінің отбасы жөнінде өз кіндігінен балалар болмағанын білеміз. Жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, балалар ретінде асырап алды балаларын дейді. Сол кісілермен сізде байланыс бар ма? Осы музейге қандай үлестерін қосты ол кісі? Қазір біздің эфиріміз үзіледі. Жақсы, келесі жалғасатын эфирде жалғастыратын болайық. Бадрисифа анамызға арналып екі спектакль қойылды. Арпалысқан өмірай, Ахмет Өтендікі, және Қостанайлықтардың Ақкелін деген. Оны қарап алуларыңызға болады. Людмила Пефелева менен Қабылахат Сейдахметовтің орыс тілінде қойылды, кейін қазақшада аударылды. Сонда ерлі зайыптылардың ғажап өмірі қамтылған. Иә. Yeah. Көріп алуға сіздерге кеңес беремін. Әріптестер, біздің қонақтарымыз қосылып жатыр, сондықтан да кішкене күте тұрайық. Райхан Сақыбекқызы міне қосылып жатыр. Амансыздар ма? Музейді бір сыртынан көрсетіп қояйын. Адамдар қосылам деген кемене музейіміз. Әңге мұразай деп жазылған ана жағында. Сонда Райхан Сақыбекқызы, бұл үйде Ахмет атамыз үш жыл өмірінің үш жыл уақытын соңғы осы жерде өткізген, осы үйде. Иә, осы үйде өткізген. Сонда қай жылдар? 34-37 жылдар аралығында. Бағана ғана музей сіздерге түсіндіріп отқан Айша әнеке. Көрдіңіз жер ма, гүлге су құйып отыр. Бәрі сіздердік сияқты дворнигіміз жоқ. Аулаға қарайтын. Мынандай жері бар. Әрине, сіздікі Райхан Сақыбекқызы үлкен ерлік. Музейді осылай неше жылы өзіңіздің шынайы еңбегіңізбен алып келе жатырсыз. Сондықтан сізге үлкен тағзым. Әдемі музей. Рухтанасың ішіне келсең. Әрине. Так, Райхан Сақыбекқызы, жаңа біз Бадриса апамыз туралы сіз айттыңыз. Жалпы Бадриса апамыздың қандай дүниелері осы музейде сақталынған? Өкінішке орай, Ахмет Байтұрсынұлының жары Александра Ивановна апамыздың ешқандай ұстанған дүниелері бар деп айтуға келмейді. Бірақ ана естеліктердің негізінде сол кезеңнің заттарын алып қоюға тырыстық. Өткені ол кісілердің заттарының бәрі компьютерге түскен ғой, сол себепті сақталмай қалды өкінішке орай. Оны да әлі іздестірсең мүмкін табылатын шығар. Бірақ тұтынған дүниелерінен неде 8 ай тұрып қалған ғой, Торғай жағында бір санаққа адам саны, мал саны түгендеуге барған кезде. Сол кезде ұстанған дүниелері, шкафы, отырған стөлдері, қабырға сағаты, оның бәрі Торғайдағы музейде. Ал бізде осы Ахмет аттың келіншегі тұтынды деп айтатын бір не бар еді? Самовар. Сол самовардың орнын да өзіне келтіре алмай, суреттің негізінде ескі заттарды сатып алып, сол кезеңнің ұстанған дүние суретінде қоюға тырыстық. Шын мәнінде әрине өкінішті. Ол кісінің тіпті ұстанған дүниесі былай тұрсын, сурет дейді ғой, суреті де қалмаған ғой. Жалғыз суреті оның өзі шолпанның сипаттауымен түсірілген мына сурет. Ол сіздерде де болу керек. Ал тұтынған заттар ретінде міне мыналарды қойдық сол кезеңнің заттары ретінде. Өйткені Шолпан апа бір қатты қиналған кезде ол дүниені сатқан екен. Ол мына суретте бар. Естеріңізде ма? Шолпан менен Анкардың суретін Ахметтің өзі түсірген сурет.
соның негізінде қойғымыз келді. Ал Ахметпен Бадрисипаның қолы тиген деген дүние мынау чемодан. Бұны өзінің туған өлкесіндегі туыстары 2007 жылғы жөндеуден кейін әкеп тапсырды. Және мына сандық. Бұл сандықты көрші үйге Ахмет ұсталғаннан кейін 1929 жылы артынан іздеп бару үшін 50 сом пұлға сатқан екен. Сол себепті сақталып қалды бұны. Осы мұражайды Ахмет Байтұрсынұлының 125 жылдық мерейтойы құрметіне ашар кезде осыны сақтап қалған Бибі Қабиқызы деген анамыз бізге кері сыйға тартты. Одан бөлек бұл кісілердің туысы арқылы Ахметтің қолы тиді деген мінекей мәшинке. Енді Ахметтің қолы тиген дүниені сүртіп тазалайды, Бадрисипа анамыздың да қолы тиетіні анық қой. Осындай санаулы ғана жәдігер бар. Жақсы, Райхан ханым, жаңа біз эфиріміздің басында айттық, Ахмет атамыздың балалары туралы айтып өтсек. Шолпан ханым дедіңіз. Ахмет Байтұрсынұлының өз кіндігінен бала болмаған өкінішке қарай, бірақ қазақта не дейді? Аға өлсе іні мұра, іні өлсе аға мұра деп. Қазақта өзінің бауырлары, бала сүймеген отбасына өз бауырындағы баланы бауырына салып беріп жатады ғой. Сол сияқты Ахметтің үлкен ағасы Кәкіш өмірден ерте озған екен. Ахмет негізі Ахметтің отбасында төрт ағайынды жігіт. Байтұрсыннан тарайтын Қали, Кәкіш, Ахмет, Мәшен және Зиләш деген қыз болған. Осы Қалидан тараған ұрпақ осы Алматы қаласында жұмыс істейді, бар ер азаматтары да бар. Қостанай өңірінде осы Алматыда тұрады. Ал Кәкіш ертеде қайтыс болған, ол кісі ертеде қайтыс болғаннан кейін оның екі ұлы, жетім қалған ұлын және қыздары болған. Ұл балаларды Қазиха мен Алматы Ахмет Байтұрсынұлы 1922 жылы Орынборда тұрып жатқан кезінде бауырына салады. Сөйтіп Алмат пен Қазиханды мұғалімдер семинариясында оқытады. Кейін 1924 жылдың аяғына таяу 23-те елге қыдырып барады. Сол 24-ші жылы Шолпанды жаңағы Бадрисипа анамыз ұнатып қалады. Ақсары қызды шашы желпілдеген, негізі Шолпанның туған жылы 1918 қой. Сол қыз бұл кісілер барған кезде 25-тегі бала екен, соған көңілі кетеді. Сосын ол қызды да бауырына салып алады. Сол құжат бойынша Ахметтің сауалнамалық құжатында жазат оқысы өмірі. Дети деген жерге Қазихан, Аумат, Шолпан. Міне осы үш баланы бауырына салған. Екі бала Аумат пен Қазихан Ахметті қалық жауыр ретінде қудалаған кезде ел сонжарлары ат құйрығына тартып өлтірген. Елде оқысылар мұғалім болған екен семинарияны бітіргеннен кейін. Ал Шолпанның тірі қалу себебі Ахметтің өзі Архангелге айдауға кеткенде оның әйелі менен жаңағы қызын Бадрисипа менен Шолпанды Томскіге жер аударған. Сол себепті Шолпан анамыз сау қалады. Бірақ кейіннен сол жылдың 31-ші жылы бұл кісілерді кәмелетке толмаған балаларға амнистия жариялайды қалық жауының балаларына. Сол кезде Алматыға Шолпан анамыз келген екен. Бірақ қалық жау ретінде ол кісіні ешкім жұмысқа жол атпаған. Шолпанның Ахмет қызы деген титулы болған ғой енді куәлігінде. Сол куәліктегі Ахметтің атынан шошынған жұрт ол кісіге айдан артық жұмыс бермейді екен. Содан Шолпан апамен өзім сұхбаттасқан, көзім көрген ол кісі айтады. Содан жасымды ұлғайтып дейді. Өзі негізі 18-ші жылы туылса, өзін 4 жасқа есейтіп, 1914 жылдың тумасы ретінде құжат алады. Сөйтіп жұмысқа тұрады. Бірақ тағы да оны құдалау басталады. Содан кейін ол тұрмысқа шығады 16-сында. Сөйтіп 16-сында тұрмысқа шығып, Байсалова Шолпан Ахмет қызы болады. Өкінішке орай оқысының тұрмысқа шыққаны Көкшетаудың тумасы Арғын Қабиден деген чекес болады. Оқысында қалық жауы ретінде қалық жауының қызының үйленгені себепті оқысында жұмыстан аластатады. Сөйтіп оқысы чекестік жұмысынан аластатылып осы Алматы қаласында нан заводының директоры болады. Сол кезде оқысылар осы үйде тұрған.
Сол себепті осы Алматыда Ахмет тұрған үш үйді ана жаңа құрылысқа түспей сақталып қалғаны осы үй. Ол жөнде 1992 жылы Алматыда бір үй бар деген Шолпан Ахмет қызмен сұхбат шыққан. Қазір енді Шолпаннан да балалар бар. Жалпы Шолпан апайдың өмірден өткен уақыты қай уақыт? 1994 жылы 27 қарашада қайтыс болды. Кеңсайда жерленді. Ал жаңағы қоғамдық қорды құрып алған туысы Серік Самат Кәкішев, ол кісі 1997 жылы қайтыс болды. Ол кісі де қазір мына Кеңсай зиратында жатыр. Мінекі ол кісілер туралы да мен жазғанмын. Ахмет Байтұрсынұлының ұрпақтары деп. Мінекі мынау Шолпан апа, мынау Самрат ағай. Самрат ағай қонаевтармен қатар тұратын мына республика деңгейіндегі тресті басқарған. Осы кісінің беделіне сенген, айтады ғой, құрметті құрушы болғандықтан осы Ахмет Байтұрсынұлының мұражайын ол кісіге сеніп берген. 94 жылдың аяғы 95-тің басында. Бірақ ағай да көп өмір сүрген жоқ, 2 жылдан кейін қайтыс болып кетті. Қазір оған иелік етіп отырған Серік Байтұрсынов деген осы кісіден туған мінекей мына кісі. Бұл кісі кешеге дейін Сергей Какишев болып келген, кейін Ахметтің атақталғаннан кейін Серік Байтұрсынов деп аты жөнін түзеді. Шолпан сияқты болмағанда, Шолпан мысалы үшін нақ атында қалды, халық жауының қызы болса да әкесінің атынан айныған жоқ. Күн көрісті әбден үйреніп алғандар фамилияны ауыстыру оларға түкке тұрмайды. Міне мынау Ахмет атамыз. Тағы сауалдарыңыз болса. Біз Алаш электронды кітапханасында осы алаш қайраткерлерінің отбасы туралы ақпаратпен толықтырған кезде біз таба алмағанбыз. Осы Самрат ағамыздың туған жылы, сіз жаңа айтып кеттіңіз, 97 жылы қайтыс болды деп. 1920 жылы, 20 жылы, 25 мамырда өмірге келген. Егер қажет десеңіз, бұл кісінің ұрпақтарына қатысты мәліметті сіз электронды пошта жіберіңіз, мен сізге сала қояйын. Жақсы, солай алғаныңыз жөн болатын шығар. Енді Райхан Сақыбекқызы, қазіргі уақытта осы ұрпақтарынан кімдер қалды Ахмет Байтұрсыновтың? Немерелері, шөберелері. Мына кісінің біздің қоғамдық қорды басқарып отырғанына 30 жыл болады. Бірақ 30 тірлік істеген жоқ. Соған қарағанда ұрпақтарыммен, мен сіздерге кері сұрақ қояйын. Ыбырайдың музейін, Ыбырайдың ғылымын, Абайдың музейін, Абайдың ғылымын ұрпақтар істеп жатыр ма? Әрине, жоқ. Міне сол жағынан дұрыс ойлаңыздар. Айтады ғой, өзіңнен тумай ұл болмас дейді. Мен мына жерде асыранды балаларды бір кемсітуден ойым аулақ, бірақ сіздерге мынандай бір ертеде бабадан қалған бір нені айтайыншы. Аңыз сияқты ғой. Бір асырап алған баланың туған шешесі табады оны, а өгей шешесі бағады. Содан екеуі балаға таласып қалады ғой. Біреуімен тудым дейді, біреуімен асырадым дейді. Сонымен екеуі неге барады? Анау төре алқа жасайтын биге барады. Би сөгізде айтқан екен, жарайды, сенің де балаң, сенің де балаң, сендім сендерге. Онда қазір баланы қақ бөлейін, солай алыңдар дейді ғой, басқа амалы жоқ дейді. Сөгізде туған шешесіне істейді, ойбай, әйтеуір тірі жүрсе болды деп жібере салады. Солай емес па? Менде мына сияқты өгейлерде, мына сияқты өгей болсам, ойбай, Ахметтің аты шықса болды деп, Ахметті баяғыда мемлекеттің қамқорлығына берер едім. Өйткені жаңағы Абайдың туғандарда, Ыбырайдың туғандарда, Мұхтардың туғандарда, Сәбиттің туғандарда бәрі де мемлекетке берді ғой. Ешқандай мүдде көздеген жоқ. Сондықтан менің енді 30 жыл бұл кісілерге сеніп, өзім сияқты студенттерді де осы жерге тартып, оларды да жартылай ашқарын қып ұстау менің де арыма сын ғой. Сондықтан негізі бұндай тұлғаларды мемлекет қорғауында болу керек. Бұндай үй жәдігер. Жалпы тарихи жергілікті маңызы бар деп мемлекеттік тізімге кірген ескерткіш ешқандай суық қол, мейлі ол ұрпағы болсын кетпеу керек. Оны халықтың рухани қазынасы деп танылып, оны үкімет пен мемлекет қорғауға мүдделі. Әрине. Сізге мынандай сұрақ,
Ахмет Байтұрсыновтың ескерткіштері, біз білеміз, Торғайда болған Міржақып Дулатовекеуінің ескерткіші бар, оның Алматы қаласында бар, Қостанайда бар. Өлеге, жұмысыңызды жеңілдетейін. Бұл жөнінде де былтыр емес, осы 2017-де не шықты, энциклопедия шықты. Неужели ол сіздерге тиген жоқ? Оларыңызға тимеуі мүмкін ба? Мынадай энциклопедия шыққан. Бұл энциклопедия бізде бар. Бізде бар. Осының ішінде барлық мәлімет бар. Неше ескерткіш, неше көше, неше мектеп, қай туысқаны, қай жағынан туысады, бәрін іріктеп берген. Ол мәліметтер бар. Енді мен айтайын деген сұрағым, бұл ненің алдында, ол кісінің мерейтойының алдында ескерткіштер, тағы да ол кісіге тағзым ретінде қандай мерейтойлық шаралар өткізілмекші? Негізі Ахмет Байтұрсынұлы мен Әлихан Міржақыптарды бөліп қарауға болмайды. Егер үкіметтің қаржысы көтеретіндей болса, осы Алматы қаласында да, Астанада қаласында да ана үш би тұрған сияқты осы үшеуін бір-бірінен бөлмей ескерткіш қояр едім өзім. Ол ұсынысымызды айтып отырмыз. Еңселі ескерткіш қою ойларында бар. Өкінішке орай жалғыз Қостанайда, басқа Шымкент тіктер қойдырды. Осы не шықса да Шымкенттен шығады деп жатады ғой. Мен өз ішімде оңтүстіктің тумасымын. Кейде мақтанып та қоясың, кейде олар үшін ұялып та қаласың. Байтұрсынұлы атындағы көшенің бойына сол Қостанайдағы ескерткіштен кем түспейтін еңселі отырған ескерткішін қойды. Оның да суретін жібер десеңіздер, дайынмын жіберуге. Мынаған кірген. Жоқ, жоқ, ол ескерткіштер бар бізде, Шымкенттегі де бар. Осы юбилейдің алдында жаңағы шында өзіңіз айтып кеткенде үлкен бір еңселі ескерткіші болса, бәрімізге жақсы, қуанышты жаңалық. Бұл жағынан оралдықтар өтіп кетті, байқайсыздар ма? Олар Алаш арыстары аллеясын жасады. Әр қайсының кім бар, сосын олар тұтастай тұрған андай мемориалдық дейді ме, сондай не кешенді жасады олар. Әдемі, барып көрмедім, тек суретін көрдім. Ал осы мерейтойдың алдында жаңа сіз өзіңіздеріңіз шығарып кеткен басылымдарыңызды айттыңыз, мерейтойдың алдында мемлекеттік қолдаумен жарыққа шыққалы жатқан бұл кісінің шығармалары бар ма? Бар. Ахмет Байтұрсынұлының 12 томдығын қолға алып отырмыз. Алла қаласа шығады. Оған орыс тілінде енбеген мақалалары, сосын қолжазба күйінде мына басылымға жетпеген еңбектері, шаруашылық қозғалысы, сосын соғыс қаупі деген сияқты еңбектерін түсіріп жатырмыз. Алла қаласа, мына 6 томдық, 12 томдық форматта қолдарыңызға тиеді. Одан бөлек Ахметтің өміріне қатысты Алтын бесік деген күшті кітап болған, кезінде Байтұрсын Ілияс шығарған қостанайлық журналист Егемен Қазақстан. Соның таралымы өзі жұзақ қана екен. Ол кімнің қолынан табасын 98-де. Соны қайта тергізіп қойдық. Соны бастыру үшін ана Қайсар деген ағай бар еді ғой, әлі Міржақыптанушы. Сол кісі $1000 маған көмек қаржы берді. Сол кітапты шығаруды қосып отырмыз. Одан бөлек Ахмет Байтұрсынұлының өміріне қатысты Ырымғали Нұрғалидің, Рабиға Сыздықтың, сосын жаңағы таралу саны аз кітаптарды қайта шығаруды қолға алып отырмыз. Менің мына кітабым сіздерде бар жоғын білмеймін. Бұны негізі педагогикалық пресса тарату керек болған 2010 жылы шығып кеткен. Осы кітапта да қайта шығарғым бар. Ана ғылыми жағын емес, публицистикалық Ахметтің өміріне қатысты мәліметтерге қызығады ғой. Соны жеңіл тілмен адамның тез қабылдауы үшін ана ғылыми тіл бәрібір ауыр тиеді. Оны сізбен біз сияқты кітап бүйтіп ақтарып қалған кісілер ғана оқимыз. Көпшілікке жеңіл тіл ұнайды. Мынандай библиографиялық анықтамалықтар шығып жатыр, білесіздер. Сондықтан Ахметтің өміріне қатысты, шығармашылық мұрасына қатысты зерттелу кенде емес. Жазылым бәрі бар, оқитын адам аз. Өздеріңіз енді кітапханашы ретінде білесіздер ғой, кімнің қалай кітапқа оқитын, кім қалай келеді. Электронды кітап дегенге мен өзі аса көз жіберіп жүреді ғой, біздің жасымызға келмейді екен. Шіркін парақтап отырып, әр бетін мінекей мысал үшін белгілеп отырып оқимыз ғой біздер. Мінекей белгіні көріп отырсыз ба, осындай белгілермен рахаттанып кейбір жерді сызып оқымасақ көңілімізден шықпайды ғой. Ескеп қоямыз арасында ескі кітаптарды. Мысалы үшін мына жаңа низам марқұм Сәкен Өзбекұлы шығарған.
Мынан қарсаңызшы, шығарған форматы да әдесіде өте не. Осы да бір талаға дейді қапты, оның бәрін түгендедім мен. Сөйтіп осында қайта шығарғымыз бар. Үш мың дана мен шықты, қайта біздің қазіргі шығып жүрген 2000 данадан 1000 данасы артық. Соның өзінде кітапханалардың бәрінде бар болғанмен түптелуі жұмсақ переплетті клейка дейді ғой желімге отырғызылған. Олар шашылып қалады. Мынау біздің экспо жәдігер ретінде бұны шашпай ешкімге бермей анда-санда көрсетеміз. Жақсы, Райхан ханым, жалпы сіздердің Ахмет танушы ғалымдармен байланыстарыңыз қалай? Ахмет танушы ғалымдардың басында негізі біз өзінің үшке бөлеміз Ахмет Байтұрсынұлын Ахмет танушы ретінде. Өзінің көз көрген кезеңі, онан кейін советтік кезеңде жасырын айтып жүрген кісілер атын айтпай затын қолданған. Одан кейін тәуелсіздік кезеңді келтіреміз. Осы тәуелсіздік кезеңде мен санын шығарсам қазір 100-ге жуықтаппыз Ахмет танитындар. Бірақ 100-дің бәрі ғылыми дәреже алып алғанда жылы орында отырды, қозғалғысы келмейді. Келіп мінбеге сөйлегенде жаңағы баяндама жасағанда келіп кетеді әдемі болып. Бірақ мына біздер сияқты бәріне салынып кетіп, бүкіл жұмысты істегісі келмейді. Оны да айттым. Мен бірде айтқам қатты күйіп кеткен десе өзімнің жетекшім Айгүл Смахова. Білесіздер ғой Айгүл Серікқызы Смахованы. Сосын Омархан Адиманұлы деген қазудың деканы бар. Сол кісілерге айтқам, осы үкіметке де қол жаймайық, адамдарда өзі әрем өмір сүріп жүр ғой, студенттерге де қол жаймайық. 100 Ахмет танушы бар екенбіз. Әрқайсымыз жылына бір 100 000 теңге жарна төлейікші, миллион болады екен. Құстаймыз ғой бұл адамдар музейді дейін. Басшы ғой, бірақ ешқайсы бір сөз болмайды. Оның қасында қайта қошке танушылар мықты екен. Қошке танушы екі қыз 50-50-ден 100 роза Арошан гүлін сыйлап кетті. Мына бес арышты шығарған кезде мына Гүлжахан Орда тоже қаржысына қаламақы сұраған жоқ, тегін жазып берді. Әлде өзім нашармын, үйлестіре алмай отырған. Жоқ, Райхан Сақыбекқызы, осының бәрі сіздің еңбегіңіздің арқасы. Тағы да қайталап айтамын, сізге мықты денсаулық, амандық тілеймін басыңызға. Райхан Сақыбекқызы, бүгін сізге міне бір сағаттың көлемінде жақсы бір танымды, тағылымды сізден ақпарат алдық. Сізді қашаннан бері күтіп жүредік, өзіңізбен бірге шықсақ деп. Сіз музейіңіздің ішінде, сыртында көрсетіп үлгердіңіз. Жақсы, бізге ақпарат бердіңіз. Сондықтан сізге алғысымыз шексіз. Біз бүгінгі қатысып отырған оқырмандарымызға да алғыс айтамыз. Оқырмандардың атынан сізге 1000 алғыс. Жақсы ақпараттармен таныстырып жатырсыз. Амандық болып Алматы жаққа жол түсе қалса, біздің оқырмандарымыз сіздердің музейлеріңізде болады деген сенімде. Келіңіздер. Енді сіз біздің білесіз, Алаш электронды кітапханамыз бар. Жаңа сізден біраз ақпараттарды өзім ойыма түйіп отырмын. Сізден кезінде де көп деген құжаттарды сіздің кітапхана, сіздің музейіңізден алған болатынбыз. Алдағы уақытта да әлі шығармашылық сізбен байланыста боламыз. Бұл кітап сіздердің қолдарыңызға тиді ме? Осы кітап тиген жоқ. Бұл кітаптың авторы кім екенін біліп отырсыздар. Өйткені Ахметтің өмір дерегін сіздерге апарып тапсырған Масымов Кәрім Қажымханұлы. Ахметтің өміріне қатысты керемет кітабы бар. Жақсы. Сыртына тіпті Ахметті биік тұтқан соншалық өзінің атын жазбайды. Ашын былай парақтасаңыз, міне былай басталады. Ахмет Байтұрсынов, ұстаз тағдыры. Шыққан жылын қараңыз. Да, көрінбей. 11 жыл деловой мир. Енді Ахметті әділі бәр жерінде қояды. Авторы төбесінде көрдіңіз, авторы туралы жайлап мынандай ғана мәліметтер түсінсін. Түсінікті. Үш тілде шыққан. Біздің бір байлығымыз осы. Қазір өздеріңізде Facebook желіде болса естіген шығарсыздар. Осы кітаптың желісінде Алт ұстазы деген 6 сериялы телехикая түсірілімі басталды. Жақсы, сәттілік мұндай жақсы іске. Жақсы, сонымен Райхан Сақыбекқызы, біздің шарамыз өзінің мәресіне жеткен сияқты. Тағы да сізге алғысымызды білдіре отырып, бүгінгі шарамызда аяқтайық. Амандықта, саулықта кезейік. Көп рахмет. Сау саламатта болайық. Сіздерге де рахмет. Семей тілмен көмей, қашанда үлгі көрсетіп, алда жүре беріңіздер.
Абайдың елін сағынып қалдық, тағы да баруға дайынбыз. Жақсы. Рахмет, амандық болсын.